Енді мергерлер науқастарды өзі қабылдап, диагноз қоя алады. Денсаулық сақтау министрлігі бұдан дәрігерлердің жүктемесі азайып, медициналық қызметтің қол жетілімдігі артады дейді. Ол үшін алдымен мергерлерді арнайы бағдарлама бойынша оқытып алмақ. Жаңашылдыққа халық пікірі қандай? Мергерлер нақты қандай диагноз қоя алады? Ая Мүтәлі анықтап көрді. Мөлдір Саят 9 жылдық тәжірибесі бар мергер. Бұған дейін әр шешімін дәрігермен келісетін ол енді науқасты өзі қабылдап жүр. Денсаулығын тексеріп, дәрі жазып кеңес береді. Арасында диагноз қояды. Қабылдауға күніне 20 пациент жазылады екен. Мақсат бұл врачтың алдындағы очередті азайту. Яғни созылмалы диспансерлік учетта тұратын пациенттер, олар жылына бір рет белгілі бір врачтарды өтеді, бірақ ол күнделікті врачтың қарауын қажет етпейді. Мергер ол созылмалы ауруы бар пациенттерді өзіне шақыру арқылы оның күнделікті динамикалық бақылауын жасап отырады. Ал мергердің диагноз қоюына қатысты қоғамның пікірі екі ұдай. Бірі ұзын сонар кезек күтпейтін болдық десе, енді бірі дәрігерге көбірек сенетінін айтады. Қазіргі медсестралар бар ғой, мен грамотный деп айта алмаймын. Мен өзім де медсестра болып, неге шыққан пенсияға шықтым да. Врач деген ол врач қой ол енді ол. Олар 7 жыл оқиды. Одан кейін олар ізденеді. Ал медсестра енді ол как врачтың айтқанын істеп жүрген қыздар ғой. Негізі кейбір поликлиникалар біздің медсестралар дәрігерден көп білет деп те айта аламын. Негізі ондай, если им дадут такие полномочия, я, в принципе, не против. Мен келіспеймін ондаймен. И мен ондай дәрігерге бармас едім. Балаларымды жібермес едім ондай дәрігерге. Қалай ол медсестра дәрігер болады. Ал жауапты министрлік мергерлік диагноз белгілі бір дертке диагноз қою дегенді білдірмейді дейді. Сонымен бірге кез келген медбике жеке қабылдау жүргізе алмайды. Ол үшін жоғары білімі және арнайы дайындалған маман болуы қажет. Бүгінде Астанадағы бір ауруханада 80-ге жуық мербике болса, соның тек 20-сы осындай құқыққа ие. Ол медициналық диагноз емес, мергерлер дәрігердің қойылған установленный диагнозымен жұмыс жасайды. А мергердің өзінің диагнозы бар. Ол әлеуметтік тағы да пациенттің психологиялық жағдайына байланысты болады. Мергерлік диагноз дегеніміз ол уход былай жатқанда, мысалы көп жағдайда пациенттерге дәрі назначить етеді. Егер де пациент дәріні дұрыс ішпей жүрген кезде, біз мергерлік диагноз қоямыз. Мергерлік диагнозда бұл жерде пациент дұрыс дәрі ішпейді деп диагноз қойылады. Ал мұндай диагноз науқас дұрыс тамақтанбаған, тазалықты сақтамаған және қан қысымы көтерілген жағдайларда қойылады. Және мергерлер созылмалы дертке шалдыққандардың еміне қатысты да қорытынды жасай алады. Ая Мүтәлі, Советхан Жағаев, Айдос Тұрғынов, Қазақстан ұлттық арнасы, Астана.